Ше. Хоп, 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 хоп. Хоп. О, міне. Ох, әрең дегенде болдым ғой монтажда. Ох. Так, мені мында мотега барып кірәткен жинап қайтайын. Хоп. О, Мадара, ассалаумағалейкум. Тағы бір қалайсың, хал жағдай қалай? Житель, айта бер, не керек? Мадара, давай грантины сатып алайын. Грәткіні? Наху? Мадара, по-братски сатшы, Мадара, сатшы, ана жителдер маған сатшы, Мадара. Житель, грәткі сатылмайды, осымен ренжіме. Так, камера қосылды. Мадара, сатшы. Қаншаға? Бір стак алмаз. Ренжіме, житель, бірақ сата алмайды. О, давай шет жаққа барып достарыммен амандасып жіберейік. Хоппа. Йо, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Мадар, үш жарғанат жүр. Давай, достар, көріп тұрғандар, яғни деревня 13-те әрмен қарай видео. Давайте, достар, каналға тіркеліп лайк бас, тездетіп 1000 подписчикке жетейік. Бізде қазір 281 ма сондайдамыз. Давайте, достар, тездетіп 1000 подписчикке жетейік. Сіздерді қолдау күтемін. Скинге мән бермейміз, бірнеше күн мені Майнкрафт қуып тұрады. Так, ана дейтін менің сатып алғысы келді. Градтың несі екен білмедім. Что-то бар ғой, мына жақта өсіп кетті. Так, достар, сіздер каналға тіркеліп лайк басып отырыңыз, тездетіп біз неше 1000 подписчикке жетсе, мың, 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 достар. Күтіп тұрғандайым тұрса, тездетіп 1000 подписчикке жетсе, хоп, хоп, хоп. Хоп, пшеница, ойбай. Мен ауылда күндеріміз бірнеше күн видео жоқ болып кетті, ренжімеңіз. Так, уже жаңа жыл келе жатыр, ал Майнкрафтта да әлі қар ойыма қайта қайта түсіп кете бердім ғой. О, чё там, житель, жинасқайын ма? Мадара, грантин сатасың ба? Жоқ, жоқ, житель, сатпаймын. Мадара, пара сатшы, екі стак алмаз берейін. Жоқ, жоқ, житель, сипал, сен сатпаймын. Осы жительдер қуат бар ғой. Грантин сатшы, анау мынау. Мен не үшін грантин сату керекпін? Қуат бар, өзім жаңадан алсам. Ош. Картошка егесе салайық. Машиналар әлі өспепті. Не десе бір қалыпты болсын. Ауылда сол жителдер көбейіп кетті. Мадара, мұнда. Мадара, мұндан кеш. Ка, ка. Мынаны жинап складқа сала салайын. Достар, чё-то мыналар жителдермен қайта-қайта шақырып жатыр ғой. Чё-то бірдеме дұрыс емес. Мада. Мадара, 10 стак алмаз. Жо, жо, сатпаймын. Қуат бар ғой жителдер. Вообще, мен не кілтталға келген екен ғой. Ош, кеш болып жатыр, достар, көріп тұрғандарыңыздай. Ойбай, құлап кеткенсің. Склад, склад, давайте, давайте. О. Мында сала салайық. Хоп, мына мында салайық, мына мында сала салайық. Кілттеп қояйық, достар. Ух. Анда, ош, анда кім тұр? Мен әдетте де өзің офисінде. Давайте, достар, каналға тіркеліп, тездетіп лайк басып шығамыз, давайте, достар. Жителді, кеш болып жатыр, ұйықтайын. Мадара, сатшы, по-братски. Сатпаймын. Қойшы, достар, Майнкрафт әдеттегідей ұйқысымен ұйықтайықшы. Уф, уже керемет. Ох. Мадара, маған сатшы, маған 100 стак алмаз. Сатпаймын, жителді, сипался. Так, мына жақта басқа житель. О, о, о. Міне тұр ғой. Житель, житель. Неге мына барлық жителдер менің графигімді сатып алғысы келеді? Короче, Мадар, жақында, тыңда. Короче, сенің графигіңді сатып алғысы келуінің себебі, сенің графигің астында байлық бар, қазына. Сондықтан мен саған бар шындықты айттым ғой, маған кішкене бөлісетін шығарсың. Қумаш житель, дәл менің графигім астында жоқ шығар. Вот именно сенің градканың астында бар. Өзің барып көрші, қазына байлық бар деймін. Мадара, ойлан, менімен бөліс. Егер бар болса, житель, бөлісемін, давай. Бір топ житель шақырып тұр екен, барайыншы. О, Мадара, қалың қалай табыр. Мадара, қалың қалай, градка сатасыз ба? Мадара, градка сатасыз. Мадара, градка, Мадара, градка. Шуламаңдар әнән. Градка сатылмайды, уже қазынаны өзім алам, болды. Сипас. Мадар ойла. О, Мадара, қалың қалай. Жақсы, что там, житель, айта бер. Градка сатшы, бауырым, Мадара, ойла, градка сатшы, ойлашы. Мен саған үйімді, машинамды, банктен өткен ақшаны берейін, градка сатшы. Жоқ, житель, ренжіме, сата алмаймын. А, Мадара, градка сатасың ба? Жоқ деймін әнән сізге. Сатпаймын. Так, так, олар арасында байлық бар деді. Ендеше көріп көрдік. Телефон. Так, так. Ау, жителдер уже танықай беріңдер, град сатылмайды. Мадара, ойлан, ойлан. Сатылмайды. Так, ол қай жерде болуы мүмкін? Ол мына сәбіз берді. Аяғым қысылып қалды. Иш, ұйық бар ма? Ұйық. Айбаш. Аяғым қысылып қалды. Не? Алтын лампа, еще төбеден су ағып тұр. Достар, көріп тұрғандарыңыздай мұнда байлық. Иху, бұдан былай мен бай болатын болдым. Кеше маньяктың ақшасы. Уже бүгін міне көріп тұрғандарыңыздай байлық. Достар, айтпақшы, маньякты полиция ұстап, оны түрмеге әкетті. Оны бір шамамен 10 жылдан кейін көретін болдық. 10 жылдан кейін. Каналға тіркел, лайк басып отырамыз. Каналға тезірек жинап алайық. Хоп. Ойбай. Давай, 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 давай. Лампаны қайтарда алып кетемін. Мұнда күмістерге дейін жатыр. Бош. Ойбай. Ана орнына қоя салайын. О, шеже. Хоп. Так, так, лампаны алып, кейін алып кетемін. Ебать, достар, мен не көріп тұрмын? Қанша доллар? 21 штук, яғни бұл қанша? 2100 доллар. 2100, бұған біз әй, 5350, ебать, Румин. Мәссаған. Так, достар, мен бұны барып алып кетейін. Ох, достар, сейф базар жүрген ауыр екен. Ебать, сейф ауыр екен, достар, сейф. Ебать, достар, тезірек шығып кетейін. Шешесі, Майнкрафт қатып жатыр ғой. Давай, давай, тездетсін, Майнкрафт что-то қатып жатыр, или мен мына жерден шыға алмай тұрмын. О, мына бәледе бір сынбады ғой. О, шеше. Давайте, сіздер арнаға тіркеліп, каналға. Ош, армың арасында жүргізсін. Хоп, ух. Ух, ебай, мына осылай тұра тұрсын, достар. Так, мен бұның барлығын, так, ана житель бар. Ейда. Оу, житель, ақ житель, а, кім? Короче, күлген житель, мә саған подарок. Опа, мынау саған. Мынау да саған. Мынаны да ала сал. Румин білесің ғой, житель, қымбат тұратын. Ма. Короче, житель, бұның бәрін ала сал. Өзіне бірдеңке аласыз. Бана бөліскен. Мадара, от души. Болды ғой. Қалған достар, мен өзім білемін қайда сақтау керектігі. Мен бұны барам складқа. Ешін күлді бар, түптен. Ух. Складқа барам, оны сала сала. Хоп, хоп. Бұл ауылдың қазынасы, сосын мен градтың жақында сатып алдым, сол бұл ауылдың қазынасы болып табылады. Сейфті де бұның ішіне сала сала. Чё-то көп уақыт сендермен бірге болдым, достар. Сол көріп тұрғандарыңдай, міне кішігірім ғана осыншалықты видео. Көп бұл ауылда ешқандай қызық жоқ. Көріп тұрғандарыңдай компоттың қызықтар секілді ешқандай қызық, қарапайым ғана ауыл. Бұл деревня он үш, достар. Давайте тездетіп каналға тіркел, лайк басып жіберейік. Осымен видео аяқталды. Сау саламат болыңыздар. Хоппана.